Сәлем қыздар, бүгін оверлок машинасы жайында сөз қозғайтын боламыз. Көргендеріңіздей 4 түрлі жіпті өткізіп қойдым сіздерге түсінікті болу үшін. Менде Т34 Жаном маркалы оверлогым. Оверлоктар 3 жіпті, 4 жіпті және 5 жіпті болады. Менікі көріп отырғандарыңыздай 4 жіпті оверлок. Жалпы оверлоктың 4 жіптісі нағыз оптималды вариант деп айтар едім. Трикотаж болсын, басқа маталарға да болсын, бәріне келе беретін осы 4 жіптік оверлокты алуға кеңес беремін. Осылайша міне ашқаннан кейін бізде жіптің өту бағыты нұсқаулығы көрініп тұр. Мына бұранданы бұрау арқылы басып пышағын шығарып алсаңыз, я болмаса кіргізіп қойсаңыздар да болады. Яғни пышағы артық матаның шетінен кесіп отырады. Кейбір машинкаларда, яғни оверлоктарда кесілген матаны жинайтын қалташасы болады. Ол өте ыңғайлы. Ондай қалташа болса тіпті керемет. Мінекей мен мына жерде 2 жіпті ілмей кетіппін. Бірақ ол менің тігісіме әсер етіп жатқан жоқ. Сіздерге енді іліп қоюды кеңес беремін. Барлық настройкасы қарап отырсаңыз 3-те тұр. Стандарт түрде жаномдарда 3-ке қою өндірушілердің нұсқаған, яғни нұсқаулығы бойынша 3-ке қою керек, бірақ уақыт өте келе ол өзгеруі матаға байланысты. Тігістердің дәл 3-те дұрыс тікпеуі мүмкін. Оны уақыт өте келе өздеріңіз баптап алатын боласыздар. Мінекей тігіп шықтым. Мата алып қарап отырсаңыздар, жасыл түсті мата, яғни үшінші жіппен өткен мататын, сол яғни алдыңғы торламаға жауап беріп тұр. Яғни алдыңғы жағын торлап тіккен, артқы жағына қара түсті мата. Осылайша 4-ші жіп жауап береді. Өз оверлоктарыңызда да осылайша біліп аласыздар. Тез арада егер бір тігіс ұнамай тұрса, ол қайсы кнопка, қай жіпке жауап беретінін көрініп тұрады. Мен 4-шісі ең астындағы тігісі, 3-шісі ортадағы тігіс, тігістер, түзу тігістер. Яғни одан бөлек қарап отырсақ, мына жерде тағы 2 бұранда бар. Менде стандарт түрде 1-де және 3-те тұр. Қазір үстіңгі бұранда туралы сөйлесетін боламыз. Сол жайында айтамыз. Ол біздің торламаның, яғни тігіс жиілігіне жауап беретін болады. Яғни торланып тігіліп тұр ғой, мына 3-те тұр. Осының жиілігіне жауап беретін болады. Оны 4-ке қойып мысалға жоқ, мен 1-ге қойып көрсетейін. Сіздерге анығырақ түсінікті болу үшін 1-ге қойып қазір тігіп көрсететін боламын. 3-те тұрғандағы және 1-де тұрғандағы айырмашылығын қазір бірге байқап қарайтын боламыз. Мінекей тігіп жатырмын. Қарап отырсаңыз, міне торламасы өте жиі бір-біріне тура қатты жақын орналасқан. Ондай әдемі емес. Міне 3-ке қойып тіккенмен 1-ге қойып тіккеннің айырмашылығын сіздер түсіндіңіздер деп ойлаймын. Енді мына жерде астыңғы бұрандасына келетін болсақ, ол менде стандартты түрде 1-де тұрған, енді 2-ге қойып көрсетемін. Бұл тігістің, яғни иненің тігісінің жиілігіне жауап береді. Енді мына жерді тігіп көрсетейін. Неғұрым үлкейткен сайын ол соғұрлым жинап, жиырып тігетін болады. Қазір міне өздеріңізде көресіздер. Мінекей қарап отырсаңыздар, ол кәдімгідей жинап тастағанда иненің тігісін. Мінекей егер де жинап тігу керек болса, матаңызды осы баптауды қолдану арқылы тігіп көрсеңіздер де болады. Енді қажеттіліктеріңізге қарайсыздар. Мен сіздерге жалпы түсініктеме беріп жатырмын. Енді біз жаңа айтып кеткендей, торламалардың настройкасын көпшілігіңіз білмей жатасыздар. Жіптеріңіз әрі бері ойнап,
не болғанын білмей жатасыздар, сол жайында сөйлесейік. Мысалы, мынау 3-ші жіп, алдыңғы торламаға жауап беретін жіп, соны сәл тартып тігіп көрейік. Қазір тігеміз мінекей. Барлық баптаулар орнында, бірақ 3-ші жіпті біз тартып тігіп жатырмыз, яғни 5-ке тартып қойдық. Енді қарайтын болсаңыз, артқы жіп алдына айналып кеткен. Бір түзудің бойында тік тұрған жоқ, артқы жіп, қара жіп алдына шығып кеткен, яғни ол алдыңғы жіп қатты тұр деген сөз. Өздеріңіздің тігістеріңізде қарайтын болсаңыздар. Ал міне барлығы настройкасы дұрыс болғанда, ол осылайша әдемі тігілу керек еді астындағыдай. Ал мына жерде артқы жіп алдына тартылып шығып кеткен. Яғни 3-ші жіпті қарайсыздар. Енді керісінше 4-ші жіпті, яғни артқы жағын тартып тігіп көрсетейін. Бұл кезде қалай болады? Мінекей қарап отырсаңыздар, енді керісінше алдыңғы жіп артқы жаққа қарай кетіп қалғанда, мына жерде тік болса, ал мына жерде керісінше жасыл жіп арт жақта жүр, қараның үстінде жүр. Яғни бұл деген сөз 4-ші жіп тартылып тұр, немесе 3-ші жіп қатты бос болып тұр деген сөз. Осылайша сіздер өздеріңіздің настройкаларыңызды жасап аласыздар. Бұдан бөлек те жіпке байланысты оверлоктың үзіле беруі мүмкін. Жіптің качествосына да қарайсыздар. Мен сіздерге стандартты настройкаларын бердім. Қай жіп шығып кетсе қалай көрініс беретін көрсеттім. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.